Армысыздар, ардақты ағайындар, эфирінде қорытынды жаңалықтар. Сіздермен бірге студияда Бердімұрат Баймұқан. Алдымен кезек аңдатпада. Жол жағдайы, автобустың жоқтығы. Аққайың мен Қызылжар аудандарының тұрғындары бұйымтайларымен облыс әкіміне жүгінді. Жермен жұмыс істей білген адам игілігін көреді. Өзбекстаннан қоныс аударған ағайын алақандай жерге 3,5 тоннадан асатын көкөніс өсірген. Петропавлға алматылық актерлер келеді. Мұхтар Әуезов атындағы Қазақ ұлттық драма театрының ұжымы солтүстік қазақстандық көрерменге 6 қойылым ұсынғалы отыр. Жолдың жағдайы мәз емес, рейстік автобус жоқ. Осы және өзге де мәселелер облыс әкімі Құмар Ақсақалов өткізген кезекті онлайн қабылдауда көтерілді. Бұл жолы өңір жетекшісіне Аққайың және Қызылжар ауданының тұрғындары қашықтықтан базыналарын жеткізді. Ауылдағы ағайынды толғандырған түйткіл қашан және қалай шешіледі? Сюжетке назар аударайық. Смирнова ауылының тұрғыны Надия Көкеева облыс әкіміне жалғыз өзінің ғана емес, көршілерінің де базынасын жеткізді. Келіншектің сөзінше, жергілікті ертегі серіктестігінің элеваторы үйлерге өте жақын орналасқан. Кәсіпорын қазіргі қауырт кезеңінде күндіз-түні жұмыс істеп жатыр. Көкке үнемі шаңғы өтеріледі, шудан құлақ тұнады дейді. Элеваторлар толық қуатта жұмыс істейді. Күндіз-түні астықты кептіру жұмыстары жүргізіледі. Техника гүрлі тыныштық берер емес. Бұл мәселе бойынша экология департаменті тексеріс жүргізіп, тиісті нормалардың бұзылғандығын анықтаған. Осы ретте сотқа талап қою арызы жолданыпты. Ал санитарлық эпидемиологиялық бақылау департаменті өз кезегінде ешқандай заң бұзушылық тіркемеген. Шум и так далее, движение вокруг ваших домов. Все это я четко понимаю. Әрине, сізді түсінем. Шаң, шу, оның үстіне үнемі көліктер жүреді. Бірақ бекітілген талаптар бар. Сізді тексеріс жұмыстарына қатысуға шақырам. Аудан әкіміне серіктестік басшылығымен әңгімелесіп, мәселені шешуі тиіс. Қызылжар ауданына қарасты Кондратовка ауылының тұрғыны өңір басшысына бірден бірнеше сауал қойды. Әсия Әбілеваны бірінші кезекте тозығы жеткен жолдың жағдай алаңдатады. Екінші мәселе – село мен облыс орталығы арасында жүретін автобустың жоқтығы. Қос проблема көп ұзамай шешіледі. Алдағы қазанда жол жөнделеді. Осы айда қоғамдық көлікте қатынай бастайды. По городу уже завершили. Қалада жүретін қоғамдық көліктерге валидаторларды орнату аяқталды. Қолма-қол төлем жасау қымбатқа түседі. Ал карточкамен есеп айырысу 80 теңге. Қазан айынан бастап сіздерді валидаторлары бар осындай автобус тасымалдайтын болады. Ауыл тұрғындарын медициналық қосынның жоқтығы да алаңдатады. Әзірге фельдшер әр үйді аралап жүріп, қызмет көрсетуге мәжбүр. Облыс әкіміне денсаулық сақтау басқармасының басшысы хабарлағандай, фельдшерлік акушерлік пунктке арналған ғимарат сатып алынады. Қазіргі уақытта мәселені шешу жолдары қарастырылып жатыр екен. Цена вопроса около 2 миллионов тенге, так? Бұл жұмыстарға шамамен 2 миллион тенге қаржы жұмсалуы тиіс. Ауылдың дәл ортасында орналасқан ғимаратты сатып алу керек. Сонда ғана медициналық көмек тұрғындардың барлығына бірдей қолжетімді болады. Қоғамдық қабылдауда дәрі-дәрмекпен қамту жайыда сөз болды. Бүгінде Кондратовка ауылының тұрғындары тиісті препаратты алу үшін аудан орталығына барады екен. Облыс әкімі жауапты тұлғаларға қажетінің барлығын ауылға жеткізу туралы тапсырма берді. Байболат Бектемірұлы, муниципалдық телеарна. Халыққа берілген уәделер қаншалықты орындалуда? Бүгін облыс әкімі Құмар Ақсақаловтың жетекшілігімен көшбасшы партияның саяси бюро мүшелерінің отырысы өтті. Жиында сайлауалды бағдарлама негізінде құрылған жол картасының орындалу барысы сөз болды. Толығырақ келесі бейнематериалда. Өңірдегі орташа жалақы 178 мың теңге. Бұл нұротандықтардың сайлауалды бағдарламасы аясында қол жеткізген индикаторларының бірі. Тағы бір оң көрсеткіш жаңа жұмыс орындарының артуы. Жыл басынан бері облыста 12 мың адам екі қолға бір күрекпен қамтылған. Экспортты алмастыратын әрі әлеуеті жоғары кәсіпорындардың қатары, ламинатталған фанера комбинаты, жұмсақ контейнерлер шығаратын фабрика және изотермиялық термос вагон зауытымен толықты. Бүгінде Радуга компаниясының қағаз шығаратын фабрикасы мен кірпіш СК серіктестігінің кірпіш зауыты бой көтеруде. Бұл өнеркәсіп саласындағы жобалардың тек бір парасы ғана. Қызылжар арнайы экономикалық аймағында үш ірі жоба жүзеге асырылып жатыр. Мемлекет басшысының қатысуымен класс пен Петропавл электротехникалық зауыты іске қосылды. Бұдан бөлек Тайынша май, Радуга мен Максимальный размах корпорейшн серіктестіктерін жаңғырту жұмыстары жалғасуда. Инвестициялар көлемі шамамен 3 миллиард теңгені құрайды. Нәтижесінде қосымша 200-ден астам жаңа жұмыс орны ашылады. Ауыл шаруашылығы саласындағы нәтижелер де көңіл қуантады. 8 айдың қорытындысы бойынша ет пен сүт өндірісінде өсім байқалады. Бұл көрсеткіштер алдағы уақытта тағы да еселей түспек. Будет введено в текущем году 10 молочно-товарных ферм.
Үстіміздегі жылы 10 тауарлы сүт фермасы іске қосылады. 13 мың басқа арналған 2 бордақылау алаңы, жылына 6 мың тонна бройлер етін өндіретін 2 құс фабрикасы салынуда. Шошқа кешенін 100 мың басқа дейін кеңейту жұмыстары аяқталды. Қайта өңдеу кәсіпорындарының қуаттылығын арттыруға бағытталған Масладел және Евразиан Милк сүт зауыттарын жаңғырту жұмыстары жалғасуда. Халыққа берген уәделеріне сәйкес нұротандықтар арнайы жол картасын әзірлеген болатынын 7 бағыт бойынша 129 шараны тындыру көзделген. Дәл осындай міндеттер әрбір ауданға да жүктеліп отыр. Алға қойылған мақсаттарға жету бойынша Мағжан Жұмабаев пен Жамбыл аудандары көш басында. Соңғылары жоспарланған 70 істің 45-ін, яғни 65%-ын бір жақты етіпті. Пресновка селосында жылқы фермасы іске қосылды. Сондай-ақ аудан орталығында балық өнімдерін өңдеу бойынша цех жұмысын бастады. Алдағы уақытта қуаттылығын арттыру жоспарланып отыр. Благовещенко ауылында асыл тұқымды қой өсіру жөнінде жоба іске асырылуда. Салауалды бағдарламаның екінші бағыты бойынша елді мекендерге аппаратын және село үшілік жолдар жөнделуде. Сондай-ақ ауылдағы ағайының тіршілік көзіне деген қол жетілімділігін барынша арттыруға да басымдық берілген. Қысқасы атқарылып жатқан жұмысқа оң баға беруге болады. Ал Темирязев ауданын бұлай мақтауға келмес. Нұрлан Кенесов басқарған өлке көш соңында. Жыл соңына дейін жоспарланған 45 шараның тек 13-і ғана жүзеге асырылыпты. Тағы 29-ын жыл соңына дейін аяқтау көзделген. Ал үшеуінен аудан әкімі мүлдем бас тартпақ ойда. Биыл дәнді дақылдар бойынша әр гектардан 15 центнерден өнім жинауды көздеген болатынбыз. Бұл көрсеткішті 10-ға дейін жеткізсек, соған да разы боламыз. Майлы дақылдарға қатысты жағдайда осындай. Орташа шығымдылық 8 центнерде белгілеген едік. Қазір 6-ның шамасында. Үшінші шара еңбек бағдарламасына қатысты. Биыл аталған жоба аясында тұрғын үйлер салған жоқпыз. Халыққа берілген әр уәде орындалуы тиіс. Спикерлердің баяндамасын тыңдаған облыс әкімі Құмар Ақсақалов осылай деді. Депутаты облыстық, қалалық және аудандық мәслихат депутаттары әрбір сала бойынша атқарылатын шаруаға жауап береді. Сіздерді де шаралардың орындалу барысын бақылауға тартқым келеді. Бюро мүшесі болу беделді әрі маңыздылығы жоғары іс. Сондықтан жұмысты атқарушылармен бірге жауап беретін боласыздар. Бюджеттен бөлінген қаражат халықтың әл-ауқатын жақсартуға жұмсалуы тиіс. Осы орайда экономика басқармасына атқарылып жатқан әрбір жоба мен шара бойынша толық сараптама жүргізу тапсырылды. Эльмира Сыдуақасова, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Өңір полицейлері ата жолы сиқырлы мистикалық діни ағымының жақтаушысын құрықтады. Қызылжар ауданының тұрғыны солтүстік қазақстандықтарды елімізде тыйым салынған сектаның әдісі бойынша емдеп келген. Азаматшаға қатысты Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексі 489-шы бабы 10-шы бөлімі бойынша хаттама толтырылды. Петропавлда бір ай бұрын пәтер сатып алған қала тұрғыны үйінен тапанша тауып алды. Қару сараптамаға жолданған. Бұл жайт учаске жедел профилактикалық іс-шарасы аясында анықталды. Аталған шара барысында полиция қызметкерлері тағы 1300-ден астам түрлі құқық бұзушылық фактісін тіркеген. А сколько вы здесь живете давно? Месяц. Петропавл тұрғыны бір ай бұрын Бөкетов көшесінде орналасқан көп қабатты үйлердің бірінен пәтер сатып алған. Алтай ауарада жаңа қожайын қол жуатын жердің астынан тапанша тауып алады. Қару пакетке ораулы болыпты. Тексеріс барысында бұл газ тапаншасы екені белгілі болды. Қару сараптамаға жіберілді. Аталған факті учаске жедел алдын алу іс-шарасы барысында анықталып отыр. Акция барысында мамандар жасөспірімдерге қатысты заң бұзушылықтарды да тіркеген. То есть статьи административного кодекса за невыполнение обязанностей по воспитанию, содержанию, обучению своего несовершеннолетнего ребенка вы можете быть привлечены к административной ответственности, также лишены родительских прав, поэтому тебе нужно задуматься. Жалпы учаске жедел алдын алу іс-шарасы барысында тәртіп сақшылары 20 күннің ішінде заңды өкілдерінсіз түнгі уақытта жүрген кәмелетке толмаған 100-ден астам баланы ұстаған. Нәтижесінде 60-тан астам ата-ана әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Осы шаралардың ең негізгі мақсатының бірі осы сол тұрып жатқан пәтерлердің иелерін анықтау. Мысалға жалға берілген пәтерлер бар, сол пәтерлердің иелерін анықтау және бұрын сотталғандарды тексеру және есепте тұрған жасөспірімдерді тексеру мақсатында осы шара өткізілуде. Учаске жедел профилактикалық іс-шарасы аясында барлығы облыс көлемінде 1300-ден аса түрлі құқық бұзушылық анықталған. Дана Сәлімқызы облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді. Есіл ауданында өрт саны азайған, бірақ бір адам өлімі тіркелген. Жыл басынан бері ауданда 17 өрт оқиғасы болған. 2 адам жарақат алып, 6 миллион теңгенің материалдық шығыны келген.
Төтенше жағдайлар бөлімінің бастығы Жылдыз Есенғазинның айтуынша, өрттің басым көпшілігі үйдегі пештен туындаған. Жылыту құралы дұрыс салынбайды, немесе дұрыс қолданылмайды. Осы орайда мамандар аудан көлемінде 150-ден астам рейд шарасын өткізіпті. Қауіпсіздік ережелері жайында түсіндіру жұмыстарын жүргізіп, тиісті талапты ескермеген тұлғаларға қатысты 3 әкімшілік хаттама толтырған. Егін ору науқанына байланысты ауыл шаруашылығы қызметкерлеріне де арнап, түсіндіру шараларын ұйымдастырдық. 300-ден астам адамға қауіпсіздік ережелерін егжей-тегжейлі баяндап бердік. Биыл ауданда дәл осы ауыл шаруашылығы аумақтарында өрт тіркелген жоқ. Қазақстанда той-томалақ, отбасылық жиындар өткізуге рұқсат берілді. Соңғы 2 аптада еліміздегі эпидемиологиялық жағдай тұрақталып, коронавирусты жұқтыру деңгейі мен өлім-жітім көрсеткіші 60%-ға төмендеген. Бүгін бұл жайында ведомствоаралық комиссия отырысында денсаулық сақтау министрі Алексей Цой мәлімдеді. Осыған байланысты бірқатар жеңілдіктер қарастырылған. Яғни 42-тің 27-сінен бастап елімізде салтанатты естелік отбасылық ұжымдық іс-шаралар өткізуге рұқсат беріліп отыр. Тек аталған жиындарға ашық қосымша арқылы қауіпсіз мәртебесі бар қызметкерлер мен меймандар ғана қатыса алады. Егер белгілі бір өңір жасыл аймақта болса, онда қонақ саны 100 адамнан, сары аймақта болса 70-ден, ал қызыл аймақта болса 50-ден аспауы тиіс. Президенттік жастар кадрлық резервіне өту үшін облыста 120-ға жуық жас өтініш білдірген. Дені Ақжар Уәлиханов және Қызылжар аудандарының жастары. Өтініш жазылып, құжаттар қабылданғаннан кейін үміткерлер бірнеше іріктеу кезеңінен өтеді. Ол жайында толығырақ Дана Сәлімқызы баяндайды. Президенттік жастар кадрлық резервіне жасы 35-тен аспаған, жоғары білімі бар және еңбек өтілі кемінде 5 жылды құрайтын кез келген адам қатыса алады. Сондай-ақ үміткерлердің барлығы міндетті түрде мемлекеттік тілді білуі тиіс. Бүгінге дейін байқауға қатысуға 120-ға жуық теріскейлік жас өтініш беріп үлгерген. Дені Ақжар, Уәлиханов және Қызылжар аудандарының азаматтары. Үміткерлерге мемлекеттік тілді меңгеру деңгейін растау қажет болып табылады. Ол ұлттық стандарттарға сәйкес орташа деңгейінен, яғни B1 деңгейінен төмен болмау керек. Жалпы президенттік жастар кадрлық резервіне іріктеу мынадай негізгі кезеңдерден тұрмақ. Күрделі сандық және мәтіндік ақпаратпен жұмыс істеу қабілетін бағалау, ситуациялық тапсырмаларды шешу, құзыреттерді бағалау, сарапшылық комиссияда әңгімелесу, Қазақстан Республикасы президентінің жанындағы жастар кадр саясаты жөніндегі ұлттық комиссияның отырысы. Енді әрқайсына жіті тоқталсақ, бірінші кезең кандидаттардың күрделі мәтіндік және сандық ақпаратпен жұмыс істеу қабілетін анықтауға мүмкіндік береді. Бұл кезең құжаттарды тапсырғаннан кейін қазанның 2 мен 9 аралығында өтеді. Екіншісі ситуациялық мәселелерді шешу кезеңі. Бұл кезең кандидаттардың проблемаларды шешу қабілетін бағалауға бағытталған. Үшінші кезең құзыреттерді бағалау. Мұнда үміткерлердің көшбасшыларға тән бірқатар мінез құлықтары анықталып, бағаланады. Ал төртінші кезеңде сараптамалық комиссия мүшелері кандидаттармен әңгімелеседі. Аталған кезеңге бұған дейін ұпай саны бойынша жоғары нәтижеге қол жеткізген қатысушылар жіберіледі. Әңгімелесу қорытындысы бойынша сараптама комиссиясы резервке алуға ұсынылатын кандидаттардың тізімін қалыптастырады және оны ұлттық комиссияның қарауына жібереді. Жобаға қатысу үшін тиісті құжаттарды үміткерлер 42-тің 30-ына дейін pkrezerv.gov.kz сайты арқылы жолдай алады. Биылғы іріктеу қорытындысы бойынша президенттік жастар кадр резервіне ел бойынша 50 адам алынады. Дана Сәлімқызы, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Мағжан Жұмабаев ауданына қарасты Успенка ауылында Өзбекстаннан келген қандастарымыз тұрып жатыр. Атамекенге 13 жыл бұрын келген ағайын бүгінде бағбаншылықпен айналысып, көкөністің түр-түріне кетті. Биыл жерлестеріміз бар жоғы 10 сотық жерден 3,5 тоннадан аса өнім алмақшы. Ырыздықтың бір бөлігін сатып, қалғанын өздері тұтынады екен. Еңбекқор отбасы жайында толығырақ келесі бейнематериалда. Отағасы Қуандық Жалымбетов бақшасында жаз бойы бел жазбай еңбек етеді. Қазірде тірлік қызу, күзгі жиын терім жұмыстарына кіріскен. Сәбіз, асқабақ, картоп, бұрыш, қызанақ пен қияр. Мына алақандай ғана жерде көкөністің түр-түр өсірілген. Биыл сәбіз ектім, сосын орам жапырақ, ащы бұрыш, сосын тәтті бұрыштан ектік, қияр, сосын қызылша ектік. Жылда осындай 10 сотық егеміз, содан 1,5 тонна сәбіз аламыз. Сосын 300 түп орам жапырақ. Сосын помидор егіп жинап аламыз.
Қуандық Жалымбетов Өзбекстанда да бағбаншылықпен айналысыпты. Көкөніс пен жеміс өсірудің қырсырын ала шапанды ағайындардан үйренген екен. Қазір білген түйгенін теріске жерінде іске асыруда. Айтуынша солтүстіктің топырағы берекелі, егістікпен айналысу үшін таптырмас орын. Мұнда көрші мемлекеттегідей химиялық тыңайтқыштарды қолданудың да қажеті жоқ дейді. Жер ұнайды, құнарлы екен. Бұл жерде андай химикат заттар бермейсін екен. Сол мынау неден шыққан малдың астынан шыққан нелерді шіріндісіне шірітіп, мына сеткіде елеп, соны салып отырдым. Сосын су бердім. Соның күшімен өсті. Сосын біз суды осы көлден тарттырып, электрический насосменен түнде күн батқан кезде 3 сағат 4 сағат қосып қоямын. Соменен су беріп шықтым. Әке көрген Оғжонар демекші баласы Жамбылда көкөніс еккенді ұнатады. Сүйікті өнімі қызанақ. Биыл күн ерте суытты. Осы орайда оны ертерек жинап алуға жеттейді. Әйтпесе үсіп кетуі мүмкін. Әкем үйретті. Помидор жинады осы. Жаз бойы әкемнің қасында жүрдім. Көктемде расады отырғызам, сосын сол расады сәл үлкейгеннен кейін жазда біз огородқа отырғызамыз. Солай суарып, сосын аламыз. Оған көп күтім керек. Сосын оны суару керек, шөбін жылу керек. Терілген өнімді Қуандық Жалымбетов сарайдың ішіне әкеліп орналастырады. Осы жерде біраз уақыт кептіріп алуға жетекен. Ал піспеген көкөністер болса, сабағынан жұлынған соң ары қарай қызарады. Содан соң жертөлеге түсіріледі. Кейін отанасы Камила апай көкөністерді қысқа тұздап, дәмі тіл үйретін тағамдар жасайды. Мынау салат, капуста, помидор, болгарский, сәбіз бар, сосын кейін ащы бұрыш бар. И гороховый перец бар. Сол 40 минут қайнатып, солай баса бересің қысқа. Былтыр 40 шақты банка жаптым, 20 шақты варенье жаптым. Биылға әлі мұнша көп жаба алмадым әлі. Я биыл суық ерте келді. Соған үлгермей жатырмыз әлі. Аға жеңгеміздің 6 баласы бар. Үлкендері өз алдына жанұя құрып кеткен. Екі қызы қалада оқуда. Айта кеткен жөн, жерлестеріміз бағбаншылыққа тек хобби ретінде қарайды. Биыл 10 сотық жерден 3,5 мың тоннадан аса өнім алмақшымыз дейді. Көкөністерді өздері үшін егеді екен. Артылғанын сатады, немесе көршілеріне береді. Бүгінде отағасы ауылда ветеринар дәрігер болып қызмет етеді. Ал зайыбы кәсіпкерліктің қырсырын меңгеріп жатыр. Жақында ауылда массаж жасайтын салон ашпақшы. Бердімұрат Баймұқан, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. Қоғамдық шараларға белсенді атсалысып, түрлі акциялар өткізіледі. Өңірде күміс волонтер жобасына қатысушылар сан артып келеді. Облыстық ардагерлер кеңесінің өзінде 30-дан астам адам еріктілікпен айналысады екен. Бүгін олар жастарға арнап тренинг өткізді. Ағаш пен гүл отырғызып өңірді абаттандыруға үлес қосады. Ормандар мен көше бойындағы саябақтарды қоқыстан тазартады. Жазда жалғызбасты қарттардың отыны мен суын тасса, қыста үй маңындағы қарды тазалайды. Айта берсең, тізбек жалғаса береді. Бұл игі істерді жасайтын жандарды волонтерлер деп атаймыз. Жүрегі мейірімге толы жастар мұқтаж жандарға көмек қолын созуға қашанда сақадай сай тұрады. Жас мезгілінде көп көмек жасадық. Мысалы, қарт адамдардың үйлеріне барып, олардың шаруаларына көмектестік. Сонымен қатар, өзімізде бірнеше шараны ұйымдастырған болатынбыз. Мен ойымша ерікті жұмыс ол өте маңызды. Себебі, сен өзің шын пейілден ашық көңілден жасауын қажетсің. Бізге алғыстан бөлек ешнәрсе керегі жоқ. Жастарға аға буын өкілдері де үлгі көрсетуде. Күміс волонтерлік жобасы аясында облыстық ардагерлер кеңесінің мүшелері жыл басынан бері ондаған шара өткізіпті. Ыстық жүрек пен мектепке жол. Соңғы аталғанда көпбалалы отбасылардың ұл-қыздары кеңсе тауарларымен қамтамасыз етілген. Қазір ардагерлер кеңесінің өкілдерінен құралған еріктілер тобы қатарын кеңейтуде. Возраст, который больше 55 лет. Біздің қатарымызға 50 жастан асқан кез келген адам қосыла алады. Орта буын өкілдері мен егде жастағы жандар қайырымдылық шараларға қатысып акциялар ұйымдастырады. Сонымен қатар қоғамдық істердің басы қасында жүріп, жас еріктілерге бағыт бағдар беретін болады. Бүгін егде жастағы волонтерлер жастарға арнап тренинг өткізді. Мұнда өңірде әр бағыт бойынша құрылған еріктілер ұйымын дамытып, қатысушылар сан көбейту жайында сөз қозғалды. Маржан Қасымбек, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.
Қазақ тілі тақырбында сұрақтары қойылып, тәттілер үлестірілді. Бүгін облыс орталығында «Мен қазақша сөйлеймін» акциясы өтті. Шара барысында тілдерді оқыту орталығы мен облыстық Қазақстан халқы ассамблеясының өкілдері көшеге шығып, қала тұрғындарына мемлекеттік тілді үйренуге арналған оқу құралдарын таратты. Мы живем в Казахстане, казахский язык – это наш родной. Вот, получила пособие, понятный казахский, теперь буду изучать еще больше его. Раздают брошюрки для изучения казахского языка. Просто шли мимо, и вот пригодится, как постепенно все переводится на казахский язык, поэтому надо изучать. Шара барысында қазақ тілін үйреніп жүрген қала тұрғындарына мынадай оқу құралдары берілді. Кітапшалар түрлі жастағы адамдарға арналған. Кішкентай бала мен ересек жандар да оның көмегімен қазақ тілін оп-оңай үйреніп алады дейді мамандар. Өзгелді өкілдер оның ішінде орыс ұлтының мысалы қазақ тілін оқытуға байланысты қызығушылығы өте көп. Негізінен осындай әдістемелік құралдар сұратып жатады. Сондықтан соның бір дәлелі ретінде осы сұратудың нәтижесі ретінде осындай біз шаралар өткізіп жатырмыз. Күнделікті кім хабарласып жатады, қолымызда мүмкіндік болып жатса, біз күнделікті беріп жатқан ақпаратымыз бар. Құралдарымыз бар, беріп жатқан, таратып жатқан. Сондай-ақ акция кезінде достық үйінің алдында сұрақ-жауап ойыны ұйымдастырылып, петропавлдықтарға түрлі тақырыптағы сауалдар қойылды. Дұрыс жауап бергендерге тәтті тарту үлестірілді. Жалпы солтүстік қазақстандықтар арасында қазақ тілін үйренемін деушілердің қатары жыл санап артып келеді екен. Жұртшылық облыстық тілдерді оқыту орталығына хабарласып, мемлекеттік тілді меңгеруге арналған оқу құралдарын жиі сұрайды, дейді Әсем Сүлейменова. Облыстың ересек тұрғындарына бізде «Казахская грамматика для русскоязычных» деген кітаптар таратып жатырмыз. «Незабываемый казахский» деген, сосын сонымен қатар ент тапсырушыларға арналған оқу құралдар тапсырылды. Сонымен қатар кішкентай бүлдіршіндерге балдырған қазақ тіліндегі балдырған журналдар таратылды. Жалпы бүгін шаһар тұрғындарына 150-ден аса кітап тегін таратылды. Мұндай акция бұдан былай жиі ұйымдастырылмақ. Бердімұрат Баймұқан, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна. Өнерсүйер қауымның құлағына алтын сырға. Қыркүйектің 30 күні Петропавлға атақты Мұхтар Әуезов атындағы Қазақ ұлттық драма театрының ұжымы гастрольдік сапармен келеді. Алматылық меймандар Петропавлда бір аптадай болып, 6 қойылым сахналамақ. Әр туындыда 40-тан астам актер өнер көрсетеді. Арасында Еркебұлан Дайыров, Дулыға Ақмолда және Асылбек Боранбай сынды елімізге танымал әртістер бар. Айта кетейік, бұл ұжымның көркемдік жетекшісі Қазақстанның еңбек ері Асанәлі Әшімов. Біз спектаклімізді 100 жылдық махаббат спектакліңізбен ашып отырмыз. Яғни спектакль сағат кешкі 7-де басталады. Бес бойдаққа бір той, яғни бұл комедия. Сонымен қатар қоштасым келмейді Володиннің шығармашылығы бойынша. Сонымен қатар Сыған серенадасы, бұдан кейін Жау жүрек, бұл балуан шолаққа арналған спектакліміз. Сонымен қатар соңғы спектаклімізді, гастролімізді Абайдың қара сөздерінен құралған драма диалог «Қара» деген спектаклімізбен спектаклімізді жабамыз. Құрметті ағайын, бүгінгі айтарымыз осы. Жағымды жаңалықтармен жүздескенше аман сау болыңыздар.